Армысыздар менің каналымның тұрақты оқырмандары. Әңгімені оқымай тұрып маған лайк басуды, комментарий жазуларыңызды сұраймын. Мен 10 жасымда ата-анамнан айырылдым. Олар жол апатынан қаза тапты. Әкемнің жағынан көкемнен басқа туысым болмады. Менің балалар үйіне түсетінімді ойладым, бірақ көкем мені өз үйіне алып келді. Көкем Айтжан мүгедек еді, балдақпен жүретін, өйткені қатты ақсаңдайтын. Айтжан ағайдың баласы болмады. Мен олардың отбасында жалғыз бала едім. Үйге келген алғашқы күннен бастап-ақ көкемнің әйелі Жанна мені жек көрді. Мен оған төменсініп жирене қарайтын. Ал ата-анам қайтыс болғанына 3 ай өтті. Олардың жетіспеушілігі қатты білінді. Бірақ бұл ешкімді алаңдатпады. Жанна тәтем мені жиі ұратын, кез келген қателігім үшін жазалайтын. Сонымен қатар мен үшін жұмыс кестесін құрастырды. Күн сайын таңертең аула тазалау, үй жинау, ас әзірлеу, кір жуу бәрі менің мойнымда болды. Үйде кір жуатын машина жоқ, сондықтан кірді қолмен жудым. Жаздың жайма-шуақ кезі, мен 11 жасқа толдым. Түнде ас үйді жинаудан әбден шаршап, таңертең ерте тұра алмадым. Түсімде ата-анамды көрдім. Олар мені құшақтап, алма-кезек сүйіп жатты. Жаным жай тауып жалалық сезіндім. Кенет денемді суық қарып өтті. Жанна тәтем үстіме мұздай бір шелек суды құйып жіберді. Тістерім сақ-сақ етіп бір-біріне тимеді. Тұр оңбаған. Қалай ұйықтап қалуға дәтің барды? Сағат 10 болды. Аула сыпырылмады. Таңғы ас дайындалмады. Ақша табу оңай деп ойлайсың ба? Жазаңды тартасың. Енді жертөледе ұйықтайсың. Бөлмеге көкем кірді. Балдағымен ақырын басып, оған айғайлама, қалай дәтің барды? Саған бұл құқықты кім берді? Сенің жиеніңді тамақтандырудан шаршадым. Ол тек ұйқыдан басқа ештеңе білмейді. Ол әлі бала, тиіспе оған. Мен олардың ұрысын үнсіз тыңдап тұрдым. Сол сәтте Жанна тәтем ағайымды итеріп жіберді. Ол құлап түсті. Жиеніңді алып, қайда барсаң, онда бар. Көкем мені құшақтап кеудесіне басты. Айгүл қызым, мән берме, мен әрдайым сені қорғаймын, жаным. Саған ата-анаңсыз қиын екенін білемін. Екеуміз жылап тұрдық. Көкемнің Жаннаны қуып шығара алмайтынын түсіндім де көндіктім. Көкемнің шағын дүкені бар еді, сондықтан ол күні бойы үйде болмайтын. Мен қатты арықтап кеттім. Тамақ жегім келді, бірақ тоңазытқыш мүлде бос еді. Ағам Айжан басқа қалаға емделуге кетуі керек болатын. Аяғы қатты ауырып жүрген. Үйде менімен бірге тәтем Жанна қалатын болды. Бұл тек бір нәрсені білдірді. Ол мені өлтіреді. Қарным қатты ашып, басым айналып тұрды. Төсекте отырып қабырғаға қарап қалдым. Айгүл қызым, қалайсың? Кешкі ас іштің бе? Иә көке, кіріңіз, аяғыңыз қалай? Бәрі жақсы, шүкір. Сен қатты жүдеп кетіпсің. Саған бірдеңе алып келейін бе? Ештеңе керек емес көке. Шынымен, жарайды күнім, уайымдама. Көкем Айтжанды бөлмеден шықты. Оның артынан көлік келуі керек еді. Мен жыладым. Тәтем Жаннамен жалғыз қалудан қорықтым. Көкем кетіп қалған соң аштық сезімі барған сайын күшейе берді. Бөлменің есігін сәл ашып айналама қарадым. Тәтем көрінбейді. Абайлап тоңазытқышқа барып аштым. Ішінде тек шикі ет қана бар екен. Қарным шұрқырады. Тамақ ішкім келді. Мүмкін еттің дәмін көруге болар. Бәлкім дәмді шығар. Тоңазытқыштан етті алып кішкене бөлігін кестім.
ол шикі, бірақ сырттай қарағанда қалыпты көрінеді. Жарайды, аздап татып көрейін. Мен шикі еттің кішкентай бөлігін тістеп алдым. Дәмі алғашында жағымсыз көрінді, бірақ кейін ұнап кетті. Тағы бір тілім кесіп аузыма салдым. Не істеп жатырсың, оңбаған? Нені шайнап тұрсың? Қатты қорқып кеттім. Егер тәтем шикі ет жеп жатқанымды білсе, не боларын елестетудің өзі қорқынышты. Аузыңды жап, ақымақ. Тәтем қасыма жетіп келіп, аузымды күшпен ашты. Бетімнен салып қалды. Шекем дуылдап кетті. Өз-өзіме жаным ашып тұрды. Мен қазір анама кетемін, ал сен осында қаласың. Сені жертөлеге қамап кетемін. Мен ештеңе дей алмадым. Тәтем мені көйлегімнен тартып, сүйреп жертөлеге апарды. Осында отырасың, бәлкім аштан өлерсің. Жертөле суық әрі қараңғы еді, шам жанбайтын. Бұрышта ескі орындық бар екен. Соған жайғастым. Неге бұлай болды? Неге ол мені аямады? Соншалықты жаман қыз болғаным ба? Мен қанша уақыт осында аш күйімде отырарым белгісіз еді. Жертөленің оң жақ бұрышындағы кішкентай терезеден болар-болмас жарық түсіп тұрды. Бірақ біраз уақыттан кейін қараңғы түсті. Аштықтан басым айналды. Еденде ағамның ескі күртесі жатты. Оның үстіне жамылдық. Суық күшейе берді. Қатты тамақ ішкім келді. Жертөленің түкпір-түкпірін ақтарып шықтым, бірақ ештеңе таба алмадым. Тек су бөтелкелері ғана бар екен. Біреуін ішіп, аштықты басуға тырыстым. Бос асқазанмен ұйықтау қиын болды. Мүмкін жердің дәмін көріп қалай болар екен? Бәлкім ұнап қалар. Жанымда жатқан ескі, бірақ өткірлігі кеткен пышақты алдым да жерді қаза бастадым. Топырақтың аздап дәмін татып көрдім. Түу, қандай жеркенішті. Не істесем екен, анашым? Мен қатты ашпын. 2 күн өтті, ештеңе жемедім. Кеміргіштер ары-бері жүгіріп жүрді. Олар да тамақ істеп жүргендей. Бәлкім біреуін ұстап алып жесемше, қатты ашпын. Еш болмаса тірі қалармын. Дәмі шикі ет сияқты болар. Қаны бар, дәл ет сияқты. Тамақ шайнағанда қан ағады. Қандай дәмді. Менің жалғыз ойым тышқанды қалай ұстау керек. Бір амал табу керек. Мен тышқанды ұстай алдым ба шынымен? Ол қатты бұлқынып қашып кетуге тырысты, бірақ мен оны озып кетіп, бірнеше рет пышақ сұғып жібердім. Сақтық үшін иіскеп көрейін. Тышқанды мұрныма тақадым. Шіріген иіс шығады. Әрине, тышқан жақсы иіс шығара қоймайды. Мен оны жеймін бе шынымен? О, қан неткен қызыл. Мен саусағымды қанды жаладым. Дәмді. Терісін сыпыру керек. Терісін сыпыруға жарты сағат уақытым кетті. Енді етін де, ішкі ағзаларын да көріп тұрмын. Бір тістеп көрдім. Маған ұнады. Аз да болса тоқ бола бастадым. Тағы тышқан ұстау керек болды. Тышқан жеп жүргеніме 1 апта өтті. Үстім кір-кір. Денемнен сұмдық сасық иіс шығады. Жертөленің есігі ашылды. Ішке тәтем кірді. О, Құдай-ау, қандай сасық иіс, өліп қалған ба? Тәтем мені көрді. Қанға боялып бұрышта отыр едім. Өліп қалдың ба? Сенің өлгеніңді қатты қалаған едім. Сен маған ытқыған жарадай болдың. Ол қолымдағы таяқпен мені ұра бастады. Ауырды, өте қатты ауырды. Жалынып, жалбарынып ұрмауын өтіндім, бірақ ол тыңдамады. Осылай кете берсе, мойнымды сындырып жіберетіндей көрінді. Бірақ тәтем тоқтады. Бар, жуын, қандай жеркенішті едің, өлгенің жақсы еді. Жертөледен еңбектеп шықтым. Жүре алмайтындай халге жеттім. Соққырлардың кесірінен.
ыстық су астында жуынып тұрып жыладым. Өзімді ешкімге керек емес сезіндім. Тәтем айтқандай, өлгенім жақсы ма еді? Мен 15 жасқа толдым. Өзіме азық тауып үйрендім. Бірақ шикі еттен бас тарта алмадым. Оны жеуге қатты құмартатынмын. Бұл мен үшін тәуелділікке айналды. Тәтем мені бұрынғыдан да қатты ұратын болды. Аштан қатырып, теуіп қолына түскен заттың бәрін лақтыратын. Ол бөлек тоңашқа сатып алып, одан тамақты жасырып қоятын. Ал асүйдегі тоңасқы шикі етке толы еді. Мен сол жерден аздап алып, бөлмеме жүгіріп барып, жаймен жейтінмін. Бұл жолы үлкенірек кесіп алдым. Бөлмеме кірер алдында айналама қарадым. Ешкім жоқ. Ақыры ет жей аламын. Неткен салқын. Қазір қытырлайды. Сол қытырлағаны қатты ұнайды. Бөлмеге кіре бергенде пешке соғылып қалдым. Бұл пештің қажеті қанша, егер оны жақпаса, өзіне орын алып тұрғанша лақтырып жібергені дұрыс еді. Төсекке жайғасып ет жей бастадым. Кенеттен тәтем бөлмеме кіріп келді. Не жеп отырсың? Жауап бер, аузыңды аш, қолдарыңды көрсет. Ештеңе, көрсет дедім ғой. Ол күшпен аузымды ашып, ішіндегі етті көрді. Не сұмдық, сен шикі ет жеп отырсың ба? Енді етімізді де жейтін болдың ба? Сен не аңсың ба? Сенің анаң да аң болған ит, үнемі үретін. Анам туралы олай айтпаңыз, үніңді өшір оңбаған, бер мына етті. Тәтем мені жұлғылай бастады, бірақ мен оны қатты итеріп жібердім. Ол пештің бұрышына соғылып, құлап түсті. Қан. Басынан қан ағып жатыр. Қатты қорқып кеттім. Мен оны өлтірдім бе? Шынымен өлтірдім бе? Енді құтылдым ба? Оны жертөлеге сүйреп апару керек. Жақындап келіп қарадым. Тәтем қозғалмай жатыр. Аяғынан ұстап сүйрей бастадым. Бірақ қандай ауыр еді. Нағыз доңыз. Бұл істі бітірдім. Тәтемді жертөлеге түсіріп үлгердім. Бірақ ол есін жия бастады. Жақсы, тез арада аузын да қолдарын да байлап тастап үлгердім. Қымбатты тәтем, енді өзіңе лайықты жазаңды аласың. Мен сені жек көремін. Сен менің өмірімді құрттың, сындырып тастадың. Оның көзінде үрей тұрды. Дұрыс, қорыққаны жөн. Мен дәл осы сәт үшін балтамды алып қайрап қойғанмын. Бәрін бітіреміз қазір. Алғашқы соққы басына, келесі аяғына, соққы, тағы соққы, тағы да. Сүйектері қаңқылдап сынуда. Қолынан бір бөлігін татып көруге керек. Сенімдімін, дәмді болды. Тәтемнің қолынан бір жақсы ет бөлігін тістеп алдым. Сен өте дәмді екенсің, тәтем. Дененің бөліктерін жасыру керек. Ешкім таппайтын жерге. Жақсы, тойдым, енді жуыну керек. Және серуендеуге шығамын. Тәтем, есіңізде ме? Сіз маған далаға шығуға тыйым салғансыз. Ал енді мен еркінмін. Денені жертөленің әртүрлі бұрыштарына бөліп тастадым. Ешкім таба алмас үшін. Маған сондай жақсы, сондай жайлы болды. Жан тыныштығымен душ қабылдап тұрдым. Енді мені ешкім ұрыспайтынын анық түсініп, қымбатты тәтемнің қалдықтарын қалай жоюға болатынын ұзақ ойландым. Өзенге лақтыру керек. Балықтар да оның етінен ләззат алсын. Қалғанын иттерге беремін. Ол өмірінің соңына дейін мені басқарам деп ойлады. Бірақ қателесті. Дегенмен оның еті шын мәнінде дәмді екен. Өзіме сәл ғана алып қаламын. Мен алғаш рет көшеге шықтым. Орындықта отырғанымда маған бір жас жігіт жақындады. Сәл қорқып кеттім. Өйткені тәтем маған ешкіммен сөйлесуге рұқсат бермейтін. Сәлем, қалайсың?
сәлем, бәрі жақсы. Шынымен бірдеңе айта алдым ба? Мен неге қорқамын? Батылырақ болу керек. Енді мені ешкім ұрмайды. Жігіт өте сымбатты әрі сүйкімді болып шықты. Біз сөйлесе бастадық. Мен сені алғаш рет көріп тұрмын. Қызық. Бұрын көп шықпайтынмын. Енді жиі шығамын. Ертең серуендейік пе? Жарайды. Кешкі 8-ге таяп қалғандықтан үйге қайту керек еді. Жаным жай тапқандай болды. Қақпадан кіре бергенімде үйдің алдында көкем отыр екен. Айгүл, уайымдадым. Қайда болдың? Серуендеп келдім. Өзіңіз қалайсыз, аға? Бәрі жақсы. Тәтеңді көрмедің бе? Жоқ, көрмедім. Бірдеңе болды ма? Жоқ, үйде жоқ. Білмеймін. Сәл уайымдай бастадым. Оның денесінің қалған бөліктерін тез арада жою керек. Бөлмеме кіргенде еркіндік сезімін сезіндім. Бірақ ешқандай кінә жоқ. Түннің қараңғылығын күтіп, ақшам ұйықтаған соң далаға шықтым. Ешкім жоқ болып көрінді. Толық тыныштық, тіпті шегірткелердің де даусы жоқ. Қалдықтарды қапқа салып, өзенге қарай сүйрей бастадым. Бірінен соң бірін суға лақтырып жаттым. Балықтар да сенімен тамақтансын. Өзіме жүрегін алып қалдым. Рахатын ұзаққа созғым келді. Неткен үлкен, неткен дәмді жүрек. Бұндай сұмырайдың жүрегін соншалықты дәмді болатын ойламаппын. Бұрынғыдай кеш оянған емеспін. Енді ешкім ұрыспайтынын сезіну нағыз тәтті ләззат. Көңіл күйім керемет болды. Мен аулаға шықтым, бірақ онда полиция тұр екен. Сәлеметсіз бе? Маған бір полицей жақындап келді. Менің көңілімде алаң пайда болды, бірақ оны білдірмеуге тырыстым. Сәлеметсіз бе? Аға лейтенант Марат Ерланұлы. Біз сіздің тәтеңізді іздеп жүрміз. Күйеуі бізге хабарласып, оның жоғалып кеткенін айтты. Білмеймін, мен оны көрген жоқпын. Кеше не істедіңіз? Кеше аула сыпырып, ас үйді жинадым. Түсінікті. Тәтеңіз жоқ екенін қашан байқадыңыз? Оны таңертең көрмедім. Түсінікті. Сөздеріңізді растауға мүмкіндігіңіз бар ма? Өкінішке қарай жоқ. Үйде бізден басқа ешкім болған жоқ. Түсінікті. Жақсы, рахмет. Ол маған сенді деп үміттенемін. Полиция үйді тінтіп шықты. Жертөлені де қарады, бірақ онша мұқият емес. Ағам олармен сөйлесіп тұрды. Кейбір сөздері құлағыма жетті. Мүмкін жұбайыңыз бір жаққа шаруалармен шығып кеткен шығар. Ол ересек адам ғой. Ол ешқашан бұлай жасамайтын, білмеймін. Жай ғана із-түссіз жоғалып кетті. Жақсы, егер бірдеңе білсек, сізге хабар береміз. Рахмет, күтемін. Сау болыңыз. Полиция кетіп қалды, ал көкем ойланып алысқа қарады. Мен оған жақындауға шешім қабылдадым. Аға, уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Бәлкім тәтеміз жақын арада өзі қайтып келер. Қайтып келмеуі де мүмкін. Ең бастысы оның амандығы. Қазір ол өзін жақсы сезініп жатқан шығар. Үміттенемін, жаным. Ұйқым келмеді. Полиция бірдеңе тауып қояр ма деп қорықтым. Егер тапса, мен не істеймін? Жарайды, жақсы нәрсе ойлау керек. Полиция бізден қол үзді, ал көкем әйелін онша іздемеген сияқты. Тәтем жоғалды дегеннен бері 2 жыл өтті. Оны ешкім іздемеді. Бірақ мен оның етінің дәмін ұмытқан жоқпын. Қайтадан жегім келді. Бірақ енді қайталанбайды. Шикі ет жеуді қою керек. Бірақ бұл өте қиын. Қарапайым тағам жемін. Бірақ маған шикі еттей ләззат бермейді. Маған оның дәмі, қаны, әсіресе шайнағаным ұнайды. Аптасына 1 рет шикі ет жемесем, жүйкем сыр беретін. Жақсысы, ағам күні бойы үйде болмайтын. Сондықтан мен тамағымды тыныш жей алатынмын.
Кешке ағам көңілді күйде келді. Жаным, бері келші. Аға, тамақ ішесіз бе? Иә, кешкі асқа не бар? Палау жасадым. Тамаша. Менде сен үшін бір жаңалық бар. Ұнай ма, жоқ па білмеймін. Айта беріңіз, аға. Саған құда түсуге келді. Бір жас жігітке ұнапсың. Солай ма? Қызық, кім екен? Мен аздап ұялып, қызарып кеттім. Кім туралы айтып тұрғанын білдім. Аслан мені алғаш кездескеннен бері ұнатып, маған көңіл бөліп жүретін. Ақыры анасын көндіріп, құда түсуге келген екен. Оған тұрмысқа шыққың келе ме? Сіз қалай шешсеңіз, көке. Мен ағама күлімсіреп қарадым. Ол да маған жымиып жауап берді. Бәрін түсіндім, Айгүл. Жарайды. Ағам менің Асланға тұрмысқа шыққым келетінін түсінді. Сонда мен енді ұзатылатын қыз боламын ба? Енді біз Аслан екеуміз ерлі-зайыптымыз. Әлі де сенер емеспін. Менің сондай әдемі көйлектерім болды. Аслан үшін боянуға, әдемі көрінуге тырыстым. Бірақ енем мені ұнатпады. Не істесем де үнемі кінә артатын. Тойымыздан бірнеше ай өткен соң ол маған үздіксіз бедеу, жетім деп айтуын қоймады. Тіпті бала көтере алмайтынымды бетіме басатын. Жетім деген сөз тура жүрегіме қадалатын. Мен қаншама жыладым. Аслан жұбататын. Бәріне мән бермеуімді, ең бастысы махаббатымыз бар екенін айтатын. Бірақ енді күн сайын қайынсіңлім Айбибі қызымен бірге келетін болды. Мен оған жылы қабақ таныттым. Бірақ ол мені ұнатпады. Мен онымен жақсы қарым-қатынас орнатуға тырысқан сайын, ол анасымен бірге мені жек көретін. Бұл жолы да қайынсіңлім қызымен бірге келді. Мен оларға аулада, таза ауада дастархан жайдым. Күн жылы еді. Енем мен қайынсіңлім өзара әңгімелесіп отырды. Сол кезде енемнің тағы да мен туралы шағымданып жатқанын естідім. Бибі, сен елестетіп көрші, мен қанша ет сатам алам, бірақ ол жоғалып кетеді. Айгүл жасырып жеп жүр-ау деймін, бірақ оны ет қуырып жатқанын көрген емеспін. Мүмкін мысықтарға беретін шығар. Жоқ, бізде мысық жоқ қой. Иә, анашым, ұмытыппын. Ол қандай салақ, күйеуінің үйіне түк әкелмегені аздай, бәрін дұрыс істемейді. Шаршатты мені. Ештеңе, мама. Сізді оларды Асланмен араздастырып жіберуге мүмкіндік бар. Ол оны жақсы көреді. Қанша айтсам да басқа қыз таңдауды қаламады. Тек соған байланды да қалды. Оны бір сұлу қызбен таныстырайық. Бұл жақсы идея. Жарайсың, қызым. Олар бізді араздырмақшы ма? Не істесем болады? Жай ғана бірдеңе шайнау керек. Егер аздап ет алып палау үшін жеп қойсам, ештеңе болмайды ғой. Мен бәріне ет жемейтінімді айтқанмын. Сондықтан мені ешкім күдікті санамайды. Міне, қандай дәмді бір тілім ет аузыма салып шайнай бастадым. Сол кезде кенеттен ас үйге Марал кірді. Қайынсіңлімнің 5 жасар қызы. Ол мені қатты жақсы көретін. Мен де оны жанымдай көретінмін. Тәте, сіз не дайындап жатырсыз? Сен үшін менің сұлу қаншайымым палау пісіріп жатырмын. Тәте, сіз сондай әдемісіз, мейірімдісіз. Неге мама мен әжем сізді жақсы көрмейді? Жақсы көреді. Жақындашы маған. Мен Маралды құшақтадым. Ол сондай қош иісті еді, нәзік. Беттерінен бірнеше рет сүйіп алдым. Марал, қызым, қайдасың? Мен осындамын, мама. Мұнда не істеп жатырсың? Тәтеме келдім. Қоя бер оны. Мен Маралды жібердім. Қызымен енді қайтып сөйлеспе, түсінің бе?
иә, кешіріңіз, сен әлі бұл ісің үшін өкінетін боласың. Жек көремін сені. 6 айдан астам уақыт өтті, бірақ енем екеуміздің ара қатынасымыз күннен күнге нашарлап бара жатты. Менің шыдамым таусылды. Мен бірдеңе ойлап таптым. Оны жертөлеге қалай да түсіру керек. Үйдегі барлық жұмыстарды бітіріп, телефонды қолыма алдым да жертөлеге түсіп, қатты дауыстап сөйлей бастадым. Алло, сүйіктім, сен мені естіп тұрсың ба? Мен сені қатты сағындым. Осы отбасыдан әбден жалықтым. Күйеуім өмір сүргізбей қойды. Біз қашан бірге боламыз? Мақсатым енемді жертөлеге алдап түсіру еді. Мен ол жерге алдын ала өткір балта дайындап қойдым. Ол кез келген етті оп-оңай шауып түсер еді. Балтаға қарап тұрып, оның әдемілігіне таңдандым. Қадамдардың дыбысы естілді. Сонда сенді ме? Қарт кемпір, дәл қазір сен менің торыма түсесің. Иә жаным, әрине жаным. Мен бұрышқа тығылып тұрдым. Енді енем жертөлеге кірген бойда басына бір соққы беремін. Міне келді. Гүрс етті. Басынан ұрдым. Балта мықты екен. Бір соққымен-ақ енем есінен танды. Мына ақымақ мені ұялы телефон камерасына түсіріп тұрған екен. Ол мені соншалықты жек көргені сонша, видеоны дәлел ретінде сақтамақ болған ғой. Бірақ сенің соның келді, ене. Қане, дәмін татып көрейін. Аяғынан бір кесек ет кесіп алдым. Түрі тәбет ашарлық көрінгенмен терісі тым кәрі екен. Шайнауға қиын, дәмсіз. Қап, сен дәмсіз болып шықтың, ене. Енді сені бөлшектеп бөшкеге салып тастау керек. Бірнеше сағатымды етті бөлшектеуге жұмсадым. Бірақ әлі аяқтаған жоқпын. Кешікпей күйеуім немесе қайынсіңлім келеді. Сондықтан денені ақ жаймамен жауып аулаға шықтым. Аслан келгенше кешкі ас дайындауым керек. Кешке қарай қайынсіңлім келді. Мама, сен қайдасың? Ізде. Енді оны ешқашан көрмейсің. Айгүл, қайынсіңліме көрінгенім дұрыс шығар. Иә, тәтей, мамам қайда? Білмеймін, бір жаққа шығып кеткен. Қайда кеткенін айтпады ма? Ол маған есеп бермейді ғой. Жарайды, мен осында күте тұрамын. Маған шай алып келсі. Жақсы. Қайынсіңлім анасын қайта-қайта шақырып телефон соқты. Бірақ телефон сөндірулі. Түрінен қатты уайымдап тұрғанын аңғардым. Енді сен де жетімсің. Ол мені үнемі жетім деп мазақтайтын. Енді өзің жетім болдың. Түн болды, бірақ қайынсіңлім кетпей қойды. Ол анасын күтті. Сол кезде Аслан келді. Аслан, келдің бе әйтеуір? Бірдеңе болды ма? Мама жоқ болып кетті. Қалай жоқ болды? Күні бойы күтіп отырмын, бірақ келмеді. Телефонын көтермейді. Бәлкім телефонның қуаты бітіп қалған шығар. Жоқ, мен уайымдап тұрмын. Қайда кетіп қалуы мүмкін? Айгүл, сен бірдеңе білесің бе? Жоқ, қайда кеткенін айтпады. Бәлкім қонаққа кеткен болар. Уайымдама, жақында қайтып келер. Иә, солай шығар. Жарайды, мен үйге қайтайын. Қызымды енемнің қолына қалдырған едім. Жақсы, үйге жеткен соң хабарлаш. Жарайды, егер мама келсе маған хабарлас. Хабарласамын. Қош. Қайын сіңілім кетіп қалды. Мен Асланға қарай шықтым. Сәлем, қалайсың? Сәлем жаным, жақсы. Өзің қалайсың? Мен де жақсы. Сені қатты сағындым. Мен де жаным. Мен кешкі асқа манты пісірдім. Жүр, бірге тамақтанайық, жүр. Біз түн ортасына дейін бірге отырдық. Қызық, мама қайда кетті екен? Ол ешқашан ескертусіз кетпейтін еді. Білмеймін, жан, білмеймін. Жарайды, егер таңертең келмесе полицияға барамын. Жақсы. Полиция ештеңе таппауы үшін денені жасыру керек.
бірақ түні бойы Аслан мені қатты құшақтап жатты, сондықтан мен тұра алмадым. Мен енемнің дене бөлшектерін жасыра алмадым. Осыған қатты уайымдадым. Оның үстіне таңертең қайынсіңлім келді. Ол мені қатты ашуландыратын. Айгүл, мама келген жоқ па? Жоқ, тіпті қоңырау да шалған жоқ. Түсінікті. Қайынсіңлім аулада отырды, ал жертөле дәл қасында еді. Бұл мені аздап қорқытты. Бірақ неден қорқуым керек? Ол өлген, дыбыс шығармайды. Тыныш болуым керек, сабыр сақтауым керек. Бүгін шыбындар тым көп болып кеткен сияқты, шіріген еттің иісі шығады. Bir күн қалмай келмей қалды, ал жеңгем тамақтарды бүлдіріп үлгерген сияқты. Бұл шыбындар әбден шаршатты. Тұра тұр, неге жертөленің есігінің жанында сонша көп шыбын жиналып қалған? Әлде бір ит өліп қалған ба? Кіріп қарауым керек. Есікті асқан сәтте мұрын жаратын шіріген еттің иісі шықты. Тіпті көзімнен жас ағып кетті. Бөшкенің қасында үймелеген шыбындар. Ашып көру керек. Жоқ, жоқ, бұл мүмкін емес. Мама, оның саусағындағы жүзік, оның көйлегі. О, Құдайым, мен көрген нәрсе шындық па? Мама, мама, деп жүгірді қайынсіңлім. Қап, шынымен қайынсіңлім бәрін білді ме? Ол жертөлеге кірді. Енді не істеу керек, не істеу керек? Оны да өлтіру керек. Сонда ешкім ештеңе білмейді. Ас үйде балға жатыр. Оны алып басынан ұрамын. Содан кейін пышақтап тастаймын. Мен ақырын аулаға шықтым. Жертөлеге қарай жүрдім. Есік ашық тұр екен. Кірсем, қайынсіңлім бөшкенің жанында отырып жылап отыр. Неткен ақымақ. Қолымды сермеп, 2 рет басынан балғамен ұрдым. Ол жерге құлады. Қолын да, аузын да байлау керек, дыбыс шығармасын. Мұнда бір арқан бар. Қолын мықтап байладым. Аяғын да байлау керек. Аузына ескі шұлықтарды тығып жіберейін. Барлығы дайын. Енді ол осында жатсын. Ал мен оның анасынан құтылуыма кірісемін. О, жоқ, қандай сәтсіз уақыт. Аслан жақында келеді. Кешкі ас дайындау керек. Тезірек тамақ әзірлеп, кейін қайта түсемін. Мен тез сорпа дайындауға кірістім. Еттің бір тілімін татып көру керек. Өзін өзі бақылау мүмкін емес. Осы өткір үлкен пышақпен қайынсіңлімді бауыздаймын. Сорпаны дайындап жертөлеге түстім. Залобка есін жиған. Көзіндегі үрей, маған оның қарасы қатты ұнады. Оның етінен рахаттанып жеймін. Шашынан ұстап жоғары көтердім. Ал бастайық. Тоқта, бұл не? Аслан келіп қалды ма? Айгүл, Хатиче үйдесіңдер ме? Не істеймін? Не істесем екен? Аслан ештеңе білмеу керек. Ана ақымақ ыңырсып жатыр. Бірдеңемені ұрып дыбысын өшіру керек. Хатиче, Аслан жертөлеге жақындап келеді. Естіді ме? Әлбетте естіді. Айгүл, сен осындасың ба? Бұл не жағдай? Айгүл, олар бізді айыруды қалады. Түсінесің бе? Мен сені сүйемін. Иә, мен де сені сүйемін, жаным. Маған пышақты берші. Сен мені тастамайсың ғой? Жоқ, жаным, тастамаймын. Маған пышақты берші. Жарайды. Мен сені пышақты Асланға бердім. Бірақ ол мені сатып кетті. Ол мені қатты ұстап жерге құлатты. Аслан полицияға қоңырау шалды. Мені полиция бөлмесіне алып тергеу бастады. Сатқын Аслан, ол менімен қалай осылай істей алды? Мен ойлаған едім, біз бір-бірімізді жақсы көреміз деп. Ал ол тек менің қиялымда ғана.
сәлеметсіз бе, аға тергеуші мәулен ескендірұлы. Сіз күйеуіңіздің анасын өлтіріп және бөлшектеп шығару, сондай-ақ күйеуіңіздің қарындасын өлтіруге әрекет жасау күдіктендіріп отырсыз. Сәлеметсіз бе? Шындықты айтып бересіз бе? Адвокатсыз ештеңе айтпаймын. Қай адвокат, сен білесің бе, сені бәрібір тұтқындайды. Жақсы болар, егер өзің мойындап айтсаң, жазасы аз болады. Жарайды, жақсы, бәрі менің апамның арқасында болды. Ол менің балалық кезімді аштықпен азаптады. Ал сен соншалықты қатыгез болып адамдарды жеуге кірістің бе? Неге оны қатыгез деп атауға болмайды? Ол мені азаптап, мені жертөлеге қамап қойды. Бұл қатыгездік емес пе? Жабайылық емес пе? Сіз олай өзіңізді ақтай алмайсыз. Түсінесіз бе? Адам етін қашан жеуге кірістің? Мен адам етін алғаш рет апамды өлтірген кезде татып көрдім. Сосын шикі етпен және тышқандармен тамақтандым. Оларды ұстап жедім. Түсінікті. Соңғы рет етті қашан жедің? Яғни неше жылдан бері? Мен 1 жыл бойы адам етін жеп жүрмін. Кімнің? Бір жігіт маған жақындасуға тырысты. Жақсы адам деп ойладым. Бірақ ол шын мәнінде ондай емес болып шықты. Ол менімен жыныстық қатынасқа түсуге ұмтылды, зорлауға тырысты. Бірақ мен оны өлтіріп жедім. Дәмі керемет еді. Егер Аслан уақытында келмесе, мен күйеуімнің анасынан, қарындасынан да құтылар едім. Сіз неге мені мұнда тергеуге алып отырсыз? Мені тергегенше жетімдердің қалай өмір сүріп жатқанына қараған дұрыс болар еді. Міне, мен сіздерге тірі мысалмын. Түсінікті. Сіз өз іс-әрекетіңізге өкінесіз бе? Жоқ, өкінбеймін. Түсінікті. Айгүл психиатрлық ауруханаға орналасты. Оған қатысты одан әрі ештеңе белгілі емес.